Сәлем баршаңызға, достар! Мен сіздерге бүгін помидор по-итальянски әзірлеуді ұсынып отырмын. Салат, яғни жеңіл, кез келген тағаммен үйлесімділігін арттыра түседі. Помидорды алып, орташа қалыңдықта кескіндеп аламыз дағыны, тұзымызды себеміз, үстінен оливковый масло, заправка салатный, райхан қосылған түрін алдым, базилик. Бұл салаттың ерекшелігі: итальянский трава қосылады. Сондықтан дүкенде болмаған жағдайда ақ желкен үйде болса, ақ желкенді, ас көк сарымсағымызды және горчица зернистый аласыздар, 1 чайный ложка, бір ас шай қасық. Керек заттың бәрін описание бөліміне қалдырдым. Лимонның кішкене сығындысы, согын 1 шай қасық қосасыздар. Қонақ келген кезде ұялмай осы салатты осылай әзірлеп алдына ұсынсаңыздар, дәмі ерекше болып шығады. Сіздерге ұнайды деген ойдамын. Жасап көріңіздер. Менің арнама тіркеліп, маған қолдау көрсетуді ұмытып кетпеңіздер. Баршаңызға ас болсын!